Россия телеканалында Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігінің ертеңгі беруі. Күн яқшы болсын. Бүгін бізде қонақта Ноғайдың халал қызы, журналистикада атын сыман айттырған журналист Айгүл Баранукова. Хош келдің, Айгүл. Күн яқшы болсын. Айгүл, мен біліп, сен журналистикада 17 елдан бер бетінсін. Ені сол бірінші адымларыңды еске асаң екен, бірінші мақалаң, қайдай көңілмен мына яратушылық яшауыңды басладың? Журналистикамын мен бірінші кере 2007 елда таныстым. Ол аңламсыз бір мен... Вообще ойланған еуғым журналистикаман яшауымды байластырарман деп аше. Мен кішкейімден алып тек оқытушы ойлақпын деп тұратанем. Бек икон мұрадым, бек икон сағынышым еді. Басланғыш классларда уже менің бірінші оқытушым Фатима Демеевна Найманова. Өкінішке ол яңлардан яшаудан тайды. Бек қайғырдық ол суық хабарға. Сол маға кішкей басланғыш классларда бек икон корым болды, бек оны сүйдім, тек оқытушы болақпан деп тұратанем. Сөйтіп, менің сауай юық адымларым, уже мен 1-7-8 ясымнан білетанедлер нау тек оқытушы болақ деп. Сөйтіп, езім ойлағанымша, 9-шы класты бітіргеннен соң педколледжге оқуға түстім, онда да бек сүйіп оқыдым, еміне 4 ел оқып құтылғаннан соң қаде бек қиын екен аңладым. Оқытушыдың кеспісі, мен тек игі белгілерге оқытанем, бек шалыса танем, кешелер ұйқыламай танем, азырлене танем, ол заманда интернет еуғы еді, бір ше еуғы еді, көтір затты өзіміз қолымызван язып, суретле, балаларға азырленіп, сөді үртілді, прям, мене, яш айтанем, со оқуман кешеде, күндізде, ем ойландым, қалай қиынды, қайтып, сау яшауымды кешеде құламай, күндізде азырленіп, деп, балалар үшін, ну, бір сат етсем, бек ару етвет кім келеді, сон үшін ойландым, қалай қайтып, құлға түкпен ұйтып, сауылай заманымды кеспімге бағыслап деп. Сөйтіп түрім, емін дипломымды алдым да, бізде Черкес қаласында ТНТ Экран деген фирмасы, телекомпаниясы бар еді. Журналистің кеспісі де айлақтыма яр айтан еді, Света мене сізді көріп тұратанем, бастаяны бізге мектепке, икон халқауына келе таныңыз қайтып деп қарайтанем, ұзақтан яр айтан еді тоже. Еміне 4 елді оқып құтылғанымай колледжде, педагогикалық колледжінде. Кенімде білетанем оқытушы болып құлғы етікпен деп, сүйетанем, аңлайтанем қиын. Тек дипломымды алдым, ол 2007 ел еді, сол айтқанымдай ТНТ Экран қасынан бүргін ұзай атырман. Онда барып, құлығы зіле барман кірмен деп ойланғанда өйгіміне қасынан ұзай атырым, мұнда кіріп қараймта деп ойландым. Оның етекшісі Стана Борисовна Шендрик еді, уже кешкі уақыт еді, 5-4 сәтлер еді. Кірдім де, сөйтіп-сөйтіп езімді, езім мақынан хабарладым, айттым, оқытушы болып құлық көтпеді сүйемен, но мұны журналистикатта яратамын, қалай көресіз деп. Наумаға сүйініп қарады, яратты, дипломымды яратты. Ем, давай ертен кел қарияқ деді. Иго бардым, атамға-намға хабарладым, ертесі күн әлбетті келдім. Ем, сол күннен баслап, құлғытып басладым. Журналистикадың сырларына, сосы кеспі, сосы әлемет кеспідің кеспіде саға соқпақ салмаға кімлер ярдам етті? Еште Светлана Борисовна Шендрик болар, сол туым ба? Әлбетті Светлана Борисовна бар затқада үйретті, көрсет. Бізім коллектив сол заманда соңы хабарлар передачасын әзірлеуімен қарлейтан едік. Күн сайын шығып, хабарлар әкеліп, кешке сюжетлерімізді әзірлеп, көрсетуге шығаратаған едік. Айгүл, мен біліп, сен Ноғайда осы газетасында да сілегесін біргесек, еллар, Маметеке журналында. Ені сол еллар ақында айтсаң екен, ені сол еллар саға, сенің яратушылығыңа не зат берді?
Ой, нұғайдабысы, ол да менің юрегімнің яртысы деп айтпа боламын. Сол ТНТ экраннан соң мен нұғайдабысында да құлық өттім. Нұғай тілінде язбаға, маға айырым, икон, сүйініш, бек, елі сол заманларды мен есімге ардайымда аламын. Сол күнде, сол елларда да бүгінге дейінде нұғайдасыздың етекші салтынайын ұсына туғайды, сөйлөді етімісілі құлғы теді. Нұғайдасы маға көп берген. Біріншілей, ондағы құлғы теті ана демлердің ақында айтқым келеді. Бек яныплы, бек ян ауырула демлер, ісілейділер. Коллективте таза, тынышылауы түзілсе, ісілемегеде әлбетте еңіл болады. Сөйтіп Ноғайдавысында, біріншілей, сол коллективтің еңіл тауысы, қадей адемшілік дүниясында құлғы теткен заманларымды айлақ, тез арада есімге түсіріп тұраман, сау болсын айтаман ол адемлерге. Сонда нұғай тілімен бек терен байланыстым, көп мақалалар яздым. Сол нұғайдағысы коллективінде істеген еларымда Россиядың журналистлер союзының ағзасы болып алындым. Көп затқа үйрендім, сүйдім. Сөйледіңді коллективті ұсы әскересін көремен, байланыс тұтасындайымды. Айгүл, әлбетті мені қайсы кеспі бойынша да сұлып, ұсталық елларман келеді. Журналистикада да солай. Сен бұғынлерді республикадың телевизионлы каналларының бірісінде алдышы журналист деп саналасын, мен біліп. Солды да сұлыбың өскен. Білім сандығын байыған, сөйлі болса, әлігі заманда қайдай жанрларды құлық өтесін, әм қайсы телевизионлы проектлерді таралтасын. 2017 елден алып, мен Архизва 4 телеканалында құлық өтемен, бірінші күнлерден мен сол телекомпаниясына құлыққа түскенде маға біріншілей менің ауылым ремесла деген проектлерді берділер. Менің ауылым деген проект бек икон, менің еңде сүйікілі программам деп санайман. Ол біздің Қарашай Шеркеш Республикасының Яшарлық Юртларының ауылының ақында проект. Әр ема сайын біз, менің коллегаларым, операторлар, Қарашай Шеркеш Республикасының ауылларына біз барып, сол яшарлық юртлардың яшаушыларыман танысамыз. Бек сүйемен, тағы да бір айтаман сол проекті неге десе, біз онда адемлермен танысамыз. Адемлердің яшау юллары ақында, етімсілері ақында, олардың қайдайда болсын сұлыплары ақында, еткен батырлықлері ақында, и ауыл бүгінгі күнге қайтып яшайды, қайды етімсілер тапқан, қайды яңылыслар бар, мектеплерде боламыз, клубларында боламыз, медициналық үйлерінде боламыз. Сөйтіп бар яғынан ауылдың яшауын көрсетеміз. Бек ярайды маға, біріншілей ол адемлермен танысып, әрбір адем өзінші басқа, әрбір адем мен танысуың, айқасуың сені бір затқа үйретті өттіп санайман, бір яман ерінде көресін, ару ерінде көресін, көп ару ерлерін өзіңе алмаға боласын. Сөйтіп, әрима сайын, яңы ауылман біздің Қараша Шеркеш Республикасының яшаушыларын таныстырамыз. Айгүл, әлбетте ауыл ақында туған ел ақында айтатан проектлерін бетінде мұна бізім яс яуқады, яс несілді туған елін сүйіп, ата үртін сүйіп, үйретет деп білемен, патриотлық кепте тербиялауға икон себебін етет деп білемен. Солды да сөйлі мен бізім телеқараушыларды Айгүл Барануковадың бірнеше көрсетулерінен үзіклерді қарама шақырамын.
Ураковский, Урак-Эля, Эркен-Юрт. Вам это о чем-либо говорит? Добрый день, дорогие телезрители, меня зовут Айгуль Баранукова, и я вам в очередной раз предлагаю на миг окунуться и познакомиться с жизнью еще одного населенного пункта Карачаева-Черкесии. Мы находимся на гостеприимной земле Ногайского района в ауле Эркен-Юрт, а основан он в далеком 1858 году. Ну, обо всем по порядку. Абишевы, Алабердовы, Атуовы, Дауловы, Курмангуловы, Курмансиитовы, Мижевы, Суюновы, Еслемесовы и многие другие представители родовых фамилий живут именно здесь, на левом берегу реки Кубань, в северной части нашей республики и недалеко от административной границы со Ставропольским краем. Эркен-Юрт в переводе с ногайского языка означает «свободное селение». По итогам переписи 8-летней давности численность населения аула составляет чуть менее 2500 человек. Здесь всего на 34 улицах функционирует средняя школа на 360 мест, детские сады «Сауле» и «Зернышко», отделение почтовой связи, врачебная амбулатория, дом культуры, библиотека и 15 торговых точек. Несмотря на то, что всей республике этот аул известен под топонимом Эркен-Юрт, сами ногайцы привычно называют его Урак-Эля. Екінші проект «Ремесла» деп айтылады. Ол Қараша Шеркес Республикасының зегенлі, өнерлі, қолары ұста адемлердің ақында. Арима сайын 20 тақиқадың ішінде бір ұста адемді алып, соның ақында хабарлаймыз. Көп адемлер сұрайдылар, қайдан табасын оны тақыл зегенлі, оны тақыл ұста адемлерді ема сайын көрсетпеге деп. Басында маға сол проекті тапшырған заманда қайтып қорққаным, қайдан табе ақпанды оны тақыл адем, ар ема сайын қайтып көрсетпеге керекті оны тақыл адем, ең болар деп те қорқатаным. Аманда икон сүйінішке бізім Қараша Шеркес Республикасында бек көп зегенлі адемлер бар екен. Мен оны бек аружы білемен, 5 жылдың 6 жыл барады со проектпен мен, со проекті мен азырлей тағаным. Зеген адемлер бек көп. Басында злестре танем, а уже 5 жылдың бойында ол адемлер уже мені тавадылар, бек сүйіне мен озатқа. Айгүл, кел екеуміз бірге бізім телеқараушыларды сенің ең қызықлы беруілеріңнен бірнеше үзіклерін қаратек. Айгуль, зачем тебе бумага? А ты знаешь, именно из этой бумаги, которую в народе называют газетной, пищей, потребительской, можно изготовить такие красивые корзины. Чтобы получить лозу для корзин, ходить в лес за прутьями или обрезать виноградный куст не обязательно. Достаточно иметь газету, либо купить в магазине мягкую бумагу, как это сделала я, например. Плетение из бумажной лозы. Именно этому будет посвящен очередной выпуск программы «Ремесла». В поисках мастера в данном виде рукоделия направились в Ногайский район. И вот мы уже в Иканхалке. Әлбетті бұн телевидение түрленген. Деп қарағанда журналистика дайымда яңы талапларды, яңы үзлеулерді, яңылқыларды үзлестіреді, керек болады. Міне сөйлегі заманда телеқараушылар бізден қайдай берулерді, қайдай көрсетулерді сақлайтты ойлайсын. Айтқанымдай болып, менің көбісінші бары проектлерімде адемге, адемнің бақытысына бақсыланған. Сонымен байланыста бізім телеқараушыларымыз алалықты сақлайдыр деп білемен. Турашылықты, ярқын сезімлі болған етімсілі адемлердің ақынан қарамаға сүйеділер деп білемен. Біріншілей адемлер, телеқараушылар бізден турашылықты сақлайдыр деп білемен. Телевидениеде өлтірік затты айтып болмайды. Мен айтуымша, жоғарыда айтып оздым, адемлердің бақытлары ақында проектлерді жүргізді мен, ол адемлердің ақында да тек тура затты айтпай керек, олардың аллалықларын көрсетпей керек, олардың тура етіп, тура елман яшап барған затын көрсетпей керек. Аманда қызықлы көрсету өз қараушысын табайық деп білемін.
Ну, бізім бары проектлеріміз интернетте де бар, телеканалда көрсетілгеннен соң, YouTube-ға да, басқа соцсетлерге де шығады. Сол себепле оларды яса оқада қарама болады. Сол болады, да, телевизор қарайтан, телеберулер қарайтан, яса демлер аз. Аманда міне интернет арқалы бізім телеберулерді сізгінің осын, бізгінің осын сау дүниядағы адамлар қайсы мүйістенді қарама амал табадылар. Айгүл, әлбетте бала өз-өзінен болмайды. Ақылы бала бөттенді, тевентелі, тербиялы бала, ол затқа ата-ана көп күшін салады. Сенің ең юқ адамларың кім олар? Менің айелім, әлбетті, мен икон халқауында туғамын, өскемін, сол ауылда мектепте оқығамын. Бек насыпләді мен деп санаймын, неге десе, бек ару атам, бек ару анам. Авайларым, атайларым бар деп санайман. Бебем бар, сыңлым бар. Айел адемнің яшауында ең манелі орынды тұтады. Айелден көтір затты басланады, сіз айтқандай болып. Көп етімсілерді тапқамын аяшауды деп айтай алмайман. Но қайдайда болсын бір етімсім бар болса, ол айелімнің үлісі деп санаймын. Атамана мар заманда демеу болып тұрғанлар бар, менім баслауымды мақыл көріп, яратып, сен италяқсын, сен орша айтқанда сможешь, сможешь деп тұрғанлар. Егеріңе егер қосып тұрғанлар. Егерімге егер қосып тұрғанлар, ол адемге, адемнің яшауында ең манелі зат деп санайман. Айелің демеу болып тұрса, яшауға басқа қарайсын. Ем бәрі баслауың етімсілі озат деп санайман. Бала шақта көрім кімнен алатан едің? Бірінші көрім ол менің атаманам. Атамда, анамда бек савыр адемлер, яшауды сүйетаған адемлер, бек турашыл адемлер, алдап, яман, сөйлеп, бір заманда да бізді үйрет көне оқылар, әлбетте олар бірінші үлгімеді. Оның соң мектепте оқып басылан заманларымда оқытушыларым үлгі болып басыладылар, колледж, университет, онда да көп ярдам етіп, үлгі алғандай адемлер көп еділер. Сенің етім ұстабуыңа, әлбетте, атаң мен анаң біріншілей себеп болғандар. Сол етім ұстағанда айтқанда, Айгүл, сенің ойыңша ол зат етім ұстағаным сұраға ма, яда күнделік іс пе? Күнделік істей көремін, но сұраға да керек. Сұраға болып, күнделік істемесең, ол сұрағаң өркөнлесікті деп аңлайман. Күнделік ұслеп, күн сайын алдыға барып, ниетлер салып, сол затқа ұмтылсаң, тек сүйтіп, игі тамамлар наяшаудан алаяқсын деп білемін. Әлбетті, өз болымлығыңа, өз ақылыңа, өз егеріңе инансаң, адем инанмаға керек соту ма, біріншілей менде болаяқ деп, менде со заманда сұраға да келеді деп білемен мен. Айгүл, телевидениеде істеген адемнің, міне бағана жоғарыда сен өзіңде айтып озғанша, ар тақиқасы құлықпен, іспен, әрекетпен байланыслы, қайырды болсаң да басың, миың, со құлықпен ойыңда, басыңда құлық. Солды да тыншаймаға, вақыт қала мен қала болса не затпан қарлайсын? Тура, Света, өзіңіз зарублесіз, заман бек аз қалады, ар журналист құлығыман яшайды. Выходныйларда да қайсы ауылға бар екемен, қайсы зегенлі адеммен наймадар асып, қайда бар екемен деп ойланып тұрасын. Тыншаюға заман бек аз қалады, аманда шалысаман. Емасына бір күнде болсын тыншаймаға, онан басқа да болып мен анамын. 12 ясындағы яс өседі, онаға да заман бермеге керек, оның манды карлемеге керек, мектепке барады, оның басқа увлеченелер орша айтқанда көп. Мезатпан карлейді, яс болады. Сөйле тэквондоға барады,
Бек айрым есті киберспорт деген яңы сөз, яңы сөз, яңы спорт түрлесі компьютерлермен карлейді. Онан басқа ойнамаға да сүйеді, биімеге футбол ман карлейді. Ол затларға да мен ана болып есперме керекпен, она да заман керек. Сол себептен бар затқа да заман таппаға шалсамыз. Айгүл, Алла Құдайдан не зат тілейсін? Біріншілей, сөйлегі заманда Алла Құдайдан біздің Қараша Шеркеш Республикасының яшаушыларына, бәрі Россияның яшаушыларына тынышлықты тілегім келеді. Менде болған сондай заман, мен басқа қалаларда яшағанымда, не басқа яқа көшіп, басқа қалада яшасаң, өзіңнің республикаңды, өзіңнің ата юртыңды бек сүйіп басылайсың. Сол мен біраз басқа қалада яшаннан соң сүйуім өзімнің республикамға бек күшейді, бек үсті, аңламайда қалдым, сүйтіп болды. Қараша Шеркеш Республикасын бек сүймен, сонан байланыста бар яшаушыларға ұзақ өмірді, тынышлықты, таза ауады, таза көкті сағынамын. Айгүл, алдыға салған ниетлерің толып-толып барсын деймін. Әм сенің телеқараушыларың саны күннен күнге тек көбейсін. Сау болыңыз. Яқшылық баңалыңыз.